ассалаумағалейкум қадірменді халайық өздеріңіз білесіздер мұнафық адамның осы дүниеде де қиямет күнде де алла тағала тарапынан берілетін жазасы өте ауыр енді біз мұнафықтықтан қалай сақтанамыз Мұнафықтықтан сақтанудың ең үлкен жолы адам ықыласты болу керек себебі абу ханифа разиаллаху анху, баласына өсиет айтып алла тағала мұнафық адамға ықыласты парыз етті деген неге өйткені иман дегеніміз тілмен айтып жүрекпен бекіту дейтін болсақ мұнафық адам жүрегімен сенбейді алла тағаланың бар екендігін бір екендігін жүрегімен бекітпейді ал оның емі ықлас болып табылады сондықтан да әрбір амалды істеген кезде алланың разылығы үшін атқаруына өте қатты мұқият болайық алла амандық берсін алла мынафықтықтан сақтасын